Кыргыз президенті Алмазбек Атамбаев 2017 жылды адамгершілік, тәрбие мен мәдениет жылы деп жарияламақ. Мемлекет басшысының пікірінше, қоғамда ізгілік қасиеттер азайып барады. Осы тұста халықтың ойы екіге жарылды. Бірі мәдениеттен бұрын құлдыраған экономиканы көтеру керек десе, өзгелері тың бастаманы қолдап отыр. Тәрбиелі мәдениетті бол және адами құндылықтарыңды жоғалтпа. Қарапайым қырғыз азаматының бейнесі осындай болуы керек. Өгіншке орай елдің барлық тұрғыны мұндай қадыр қасиетке ие деп айту қиын. Сондықтан болар қырғыз президенті отандастарына келер жылды адам ершілік рухани даму жыл деп атауды ұсынды. Вроде бы мелочь, но вот весной просто студент начал. Көктемде студент түгірбе компаниясын ашты. Бұл адамдарға әсер етті. Ал әлеуметтік желіде жастар қоғамдық орында шекілдеу шақпау туралы бастама көтерді. Нәтижесін берді. Қазір белсенді жастар қатары артты. Олар мемлекеттің дамуына әсер ете алады. Президент бастамасы қоғамды екіге бөлді. Оның пікірін қолдағандармен қатар қарсылық білдіргендер де табылды. Айырғалпақ тағайын адами құндылықтарды жоғалтпай насихаттауды қолдайды. Бірақ елде бұдан өзге шешімін таппаған мәселелер жетеді. Сондықтан билік басындағы шенеуніктер маңызды мәселелермен айналысу қажеттігін айтады. Кедей мемлекеттің тұрғындары күйзеліске жиі ұшырайды, сондықтан жаман әдеттерге үйір болады. Ал халықтың әл-ауқатын көтермей рухани даму бағдарламасын жүзеге асыру мүмкін емес. Өйткені тұрғындар өмір үшін күреседі, ал мұндай жағдайда адамдар ақша үшін бәріне баратыны жасырын емес. Бір кездері әр аудандағы көшелерде жарық шамдар тұрды. Қазір олардың біразын сындырып тастады. Олар табиғат апатынан қирап қалған жоқ қой. Балалар өзара мықтыны анықтаймыз деп керме ағашпен тас атып сындырды. Бұл дегеніміз адамның мәдениет деңгейін арттырмаса, өзінің жетістігін өзі бүлдіреді дегенді білдіреді. Қоғам қайраткерлерінің президент бастамасы жайында ойлары бір арнада тоғысты. Рухани дамыған, тәрбиелі, мәдениетті қоғам құру бір күннің немесе бір жылдың еншісіне сыймайды. Бірақ адамның зердесіне ой салу міндет. Әсел Тұмашқызы, Бақыт Шермашев, хабар 24, Бішкек, Қырғызстан.